Сингапур басшысы Қазақстан президентін өз еліне сапармен келуге шақырды. Оңтүстік-шығыс Азияда орналасқан мемлекеттің ыстық сәлемін ағордаға Тео Чи Хин жеткізді. Қасым-Жомарт Тоқаев Сингапурдың аға министрі, ұлттық қауіпсіздік мәселелері жөніндегі үйлестіруші министрін қабылдады. Тараптар екі ел арасындағы саяси, сауда-экономикалық, цифрландыру салаларындағы әріптестікті нығайту жолдарын талқылады. Сондай-ақ кездесуде Ереванда өткен жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің отырысы да сөз болды. Армения астанасында Сингапур Еуразиялық экономикалық одақпен еркін сауда аймағын құру туралы келісімге қол қойған еді. Ереванда Сингапур премьер-министрі Ли Сян Люмен кездесуіміз өте табысты аяқталды. Болашақта біздің ынтымақтастығымыз одан әрі нығая түсетініне сенімдімін. Сіз арқылы әріптесім Сингапур республикасының президенті Халима Якоб ханымға өзінің жылы лебізім мен игі ілтипатымды жолдағым келеді. Біріншіден, біздің президентімізге жолдаған жылы лебізіңіз үшін алғыс айтамын. Ол сізбен Сингапурда кездесуге ниет білдіріп, сізге шақырту жолдап отыр. Біздің үкімет басшысы Ереванда болып, Сингапур Евразиялық экономикалық одақпен еркін сауда аймағын құру туралы келісім жасады. Сингапур Евразиялық экономикалық одақпен серіктес болғанына қуанышты. Бұл келісім табысты боларына сенеміз.